Осыдан 30 жыл бұрын КСРО ыдыраған кезде эстондықтардың көбінде телефон болмаған. Ал бүгінде Эстония, Шығыс Еуропадағы IT технологиялар саласындағы ең дамыған және көшбасшы ел болып табылады. Эстония сонымен қатар электронды үкімет бойынша Еуропадағы ең озық ел болып саналады. 1990 жылдардан бастап Эстония IT саласына бет бұрып 98 жылы барлық мектептерді интернетке қосты. Бүгінгі күні сол қадамдары өзінің оң нәтижесін беруде. Бүгінгі таңда Эстония бірнеше технологиялық хабтар мен инкубаторларды құрды. Онда бүкіл әлемнен адамдар инвестиция салу үшін тың идеялар мен компанияларды іздеуге келеді. Бүгінгі таңда Эстониядағы IT технологиялар елдің жалпы ішкі өнімінің 15% құрайды және жылына 5,6 миллиард доллар табыс алып келеді. Жай салыстырсақ, Қазақстанның бүкіл тау-кен металлургия кешені елдің жалпы ішкі өнімінің 8,5% ғана құрайды. Эстониялық IT мамандары табиғи ресурстардың арқасында емес, білімдерінің арқасында ел экономикасына зор үлес қосуда. Эстония үшін IT саласындағы көп миллиондаған, миллиардтаған долларлық келісімшарттар қарапайым қалыпты жағдай. Мұның сыры неде? Эстония халқы кеңес одағы кезінен бері тәуелсіздік үшін үздіксіз күресіп келді. Сол себепті олар КСРО-дан алғашқылардың бірі болып бөлініп шықты. Осыдан кейін де олардың елдің саясатына белсенді қатыса отырып, диктатура құруға мүмкіндік бермей, демократиялық қоғам құруға кірісті. Эстониялықтар саяси процестерге әрқашан белсенді түрде қатысады. Митингтерге шығады, сайлауға қатысады, сайлаудың оң нәтижесіне қол жеткізіп, билікті қадағалайды. Бұл Эстонияның экономикалық және қоғамдық дамуының басты шарты. Осының бәрі халыққа тиімді деген үкіметті таңдап, инвесторлар үшін корпоративтік заңнаманы жетілдіріп, тартымды жағдайлар жасауға мүмкіндіктер берді. Пайданың бәрі Эстония экономикасына қайта құйылса, корпоративтік салық болмайды. Инвесторларды тіркеудің қарапайымдылығы, атап айтқанда инвесторларға бір күн ішінде тіркеліп, әлемнің кез келген нүктесінен барлық операцияларды жүзеге асыруға мүмкіндік беретін электронды резиденцияның артықшылықтары. Жұмыс күші және инфрақұрылым, тәжірибелі IT мамандары және дайын инфрақұрылым. Минималды бюрократия. Эстонияның әкімшілік жүйесі жеке кәсіпкерлердің ісіне араласуын барынша азайтты. Сонымен қатар, кәсіпкерлер тарапынан қандай да бір қателіктер анықталған жағдайда да, олар тек ескерту ғана жасап қателіктерді түзетуге көмектеседі. Эстонияның IT технологиялар саласындағы серпілісінің басты факторы елдің дұрыс саяси құрылымы. Демек үкіметті құрайтын, сайлайтын және бақылайтын белсенді халық мемлекеттің дамуында шешуші рөл атқарады. Ал Қазақстан халқы қандай рөлді таңдайды?